8 жыл бұрын қайтыс болған адам тірілердің тізімінде жүр. Арнамызға хабарласқан Ақтөбелік тұрғын әкесінің бақилық болғанын дәлелдей алмай сабылған. Ең сорақысы белгісіз біреулер марқұмның атынан несие рәсімдемек болған. Әріптесім Жақсыбек Кемал мәселенің мән-жайына үңілуге тырысты. Қасқырбай Оразғалиұлы 8 жыл бұрын дәл осы қорымға жерленген, алайда туыстары оның қайтыс болғанын әлі күнге дейін дәлелдей алмай жүр. Тіпті белгісіз біреулер марқұмның атынан несие рәсімдемек болыпты. Бұл оқиға көктемде болған. Өзін банк қызметкерімін деп таныстырған әлдекім марқұмның атынан несие алуға келісім берілгенін мәлімдеген соң Айгүлден маза кетті. Айтуынша әкесі үйде жатып көз жұмған. Сол сәтте құжаттары қолында болмағандықтан қайтыс болғаны туралы анықтаманы уақытылы ала алмаған. Бір 10 күннен кейін алып келіп едім, уже болды, 3 күннен асып кетті. Енді әкеңді шығармаймыз. Сонда да қолдарына ұстатып кеттім. Енді паспорт та жоқ, куәлік та жоқ. Пенсиялары бар, несі бар, мен дымда білмеймін. Енді қолымда документ жоқ қой. Өлді справка болмағасын ештеме тексере алмай тұрмын. Компьютерден қарай алмай тұрмын. Айгүл әкемнің зейнетақысын біреу алып келді ме деп те күдіктенеді. Алайда оны тексеруге мүмкіндігі жоқ. Қасқырбай Оразғалиұлы өмірінің соңғы жылдарында екінші отбасымен тұрған. Бір қызығы қайтыс болғанына 2 жыл өткен соң мекенжайы Әйтеке би ауданынан Мәртөкке ауыстырылған анықталды. Оны Айгүлге берілген мына құжат растайды. Облыстық халыққа қызмет көрсету орталығында да қайтыс болғаны туралы дерек тіркелмеген. Бұл кісінің қайтыс болғаны туралы ақпараттық жүйеде тіркелмеген. Енді бұл жаңағыдай қайтыс болғаны туралы тіркеу үшін жаңағыдай үйінде балдары болсын, немесе кәмелетке толған, немесе жаңағыдай жолдасы болсын, туыстық қатынасты дәлелдейтін құжаттарын алып, халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, қайтыс болғаны туралы тіркету қажет. Бұл жағдайға марқұмның ауылдастары да алаңдаулы. Қайтыс болғанын көзбен көрдік. Қажет болса куә де боламыз дейді. Оң жаққа қойдым, бүкіл халық біледі. Халық қай азаматын осы әйелден, әйел адамнан сұрасаңдан бәрі біледі, осында жерленді. Әйтеке би аудандық ауруханасы марқұмның туыстарына Қасқырбай Оразғалиұлы туралы ешқандай мәлімет жоғын хабарлаған. Мәртөк ауданынан да осыған ұқсас хабарлама келген. Жергілікті әкімдік өкілі мәселені сот қана шешеді дейді. Едене базы дейді ғой. Сонда тұрады. Оны біз деген алып тастай алмаймыз, одан ала алмаймыз, оның біздің құзыретіміз жоқ. Негізі бұл шаруаны шешетін мәселе тек қана бір жолы сот арқылы ғана шешу керек. Яғни марқұмның қайтыс болғанын сот арқылы тез арада дәлелдеуге болады. Ол үшін туыстары бейіті мен құлыптасын суретке түсіріп, екі куәгермен сотқа баруы керек. Бір қызығы дәл осы ауылдық округте 3 жыл бұрын да осындай оқиға болған. Ол кезде де қайтыс болған тұрғынның туыстары сотқа жүгінген. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.